біздің балабақшамыздың ұлттық тағамдар және кішкентай аспаздар байқауымыздың жеңімпаздары бүгінгі біздің қонағымыз Раяна балапанымыз бен Раянаның анасы Ақжарқын ханым. Қош келдіңіздер. Қош көрдік, рахмет. Сіздер жеңімпазсыздар. Сіздерді біз құттықтаймыз. Құтты болсын жеңістеріңіз. Енді байқауымызды әрі қарай жалғастырып, байқауымыздың бірінші кезеңін бастайық. Бірінші кезеңіміз бізде кішкентай аспаз. Олай болса, Жақсы, біріншіден біз қамырымызды жаямыз. Одан кейін оны тураймыз. Турағаннан кейін дөңгелектейміз. Қане Раяна дөңгелектеші? Маған да беріңіз, мен де көмектесейін сіздерге. Қамырларыңыз өте жұмсақ болыпты. Раянаның анасы қандай өнерлі. Раяна, сен не істеп жатсың, айта қойшы? Мен бауырсақ пішемін. Ендеше Жарайсың. Раянаның анасы, сіз біз бауырсақты жасай береміз. Сіз пісіріп алып келіңіз бауырсағыңызды. Жақсы, мен бауырсақтарды пісіріп алып келейін. Сен істей бер. Раяна, сен бауырсақты қандай пішімде жасап жатырсың? Дөңгелек. Дөңгелек. Ал мына қамырымыздың қандай болған, иә? Жұмсақ қарашы Раяна. Аның қандай өте дәмді қамыр. Қазір бауырсағымыз өте дәмді болатын сияқты. Ал біздің бауырсағымыз дайын болды. Келді Раяна, енді біз бұны әрлейміз. Раяна, анаңа Мен көмектесің. қазір шоколад себем, сен оның үстінен жұлдыздарыңды себе қой. Қандай әдемі болып келе жатыр. Осылай бауырсақты сәндедік, әрледік. Ой, қандай керемет, әдемі қылып әрледіңіздер. Енді сіздер бізге женттің жасалу жолын көрсетіңіздер. Жақсы, жентті жасау үшін бізде біріншіден талқандалған тары керек. Осы тарға қантты саламыз, тәтті болу үшін, және бас бірігу үшін май саламыз. Енді оны осылай жақсылап араластырамыз. Қарашы Раяна, бұл майды жақсылап араластыру керек, барлық жеріне сіңу керек. Раяна, қарай ғой, бұл біздің қазағымыздың ұлттық тағамы. Сендер қазір бұны әрлеп жасайсыңдар, әдемі қылып. Қарай ғой, кел бірге жасайық. Сен де жаса. Кел осы қалыпқа осылай жентті саламыз. Және кішкене басып қоямыз. Әдемі формада осылай шығу керек. Қарашы, жент қандай әдемі болып шықты бізде. Бұл жент қазағымыздың, дастарханымыздың біздің сәні. Ал енді біз жаңағы жасалған жентімізді дастарханға ұсыну үшін сіздер бір құрттармен қосып жақсы әдемі композиция жасай алыңыздар. Жақсы, композиция жасауды бастайық. Ал Раяна, қара, мен жентті ортаға салам, а сен мына түрлі түсті құрттарды оң жаққа сал. Раяна, көмектесе ғой анаңа. Сала ғой, мен де көмектесейін Оң сізге. жаққа сен түрлі түсті құрттарды сал, ал сол жаққа мен осындай қара ақ түсті құрттарды саламын. Бұл құрттың ерекшелігі, бұл ысталған құрт. Ол өте дәмді. Иісінің өзі керемет. Өте пайдалы құрт бізге. Я, Раяна, қарашы, мына түрлі түсті құрттар әдемі болып тұр, иә? Бұл бізде тәтті құрт, ал мына жақта ысталған тұзды құрт. Ортада біздің жентіміз. Мынау қандай түс, жаным? Жасыл. Жасыл түс. Бұның ішіне киви қосылған. Мынау қандай түс? Сары. Бұның ішіне қауын қосылған, жаным. Мынау қандай түс? Қызыл. Қызыл. Бұның ішіне таңқурай қосылған. Міне біздің композициямыз дайын болды. Сіздер қазір дастарханға тағы қандай тағам ұсынар едіңіздер? Қазір біз десерт, яғни жеңіл ас дайындаймыз. Ол үшін біріншіден сүзбені аламыз. Сүзбе салып аламыз. Одан кейін сүзбенің үстінен біз қаймақ саламыз. Нәрлі болу үшін. Енді Раяна, маған жемістер салуға көмектесші. Раяна, мына жерде қандай жеміс? Алмұрт. Алмұрт, мә, алмұртты әзірлей қой. Ішіне салып қой. Келесі бізде апельсин. Ал енді Раяна, мынау қандай? Алма. Алма, мен әсемдей қой, кәне. Ала қой. Алманың түсі қандай, жаным? Қызыл. Я, қызыл алмадан сала қой. Енді бұл десертіміз әдемі болу үшін және пайдалырақ болу үшін бетіне осылай тарыны сеуіп қоямыз. Бұл қуырылған тары. Десертіміз дайын болды. Бізде екінші кезеңіміз аспаздар сайысы. Мұнда бізде қызықты тапсырмалар. Сіздер мына сусындардың дәмін естеу немесе дәм тату арқылы сіздер қандай сусын екенін ажыратып айтуларыңыз керек. Жақсы, қандай қызық тапсырма, иә, Раяна? Кел, мен қазір саған керемет бабында тұрған сусынды құям. Сен оның дәмін көр де, оның не екенін айтасың қазір. Кәне, көре ғой дәмін. Қымыз, дұрыс айтасың, жаным. Ал енді Раяна, мен саған екінші сусынымызды ұсынайын. Қазір сен бұның да дәмін көріп, қандай сусын екенін айтасың. Кәне, ең алдымен несін ескеп көрші? Шұбат. Шұбат. Дәмін татып көр, кәне, дәмін татып көр. Дәмді ма? Жақсы. Енді Раянаның анасы, сіз мына жерде тұрған сусынның дәмін татып көріңіз. Бұл қаймақ қосылған айран ғой, не деген дәмді. Қазақтың ұлттық тағамдарынан қандай тамақтар пайдалы? Айта қойшы. Құрт, қаймақ, аян. Келесі біздің кезеңіміз азықты ажырап, ұлттық тіске басар және жеміс. Ұлттық тіске басар ретінде біз қазір шұжық дайындаймыз. Мінекей біздің шұжығымыз, оны әрлейміз. Көкөністермен, кәне Раяна, маған көмектесші. Раяна, әрлей. Бетіне ас көк салайық. Мен де көмектесейін сіздерге. Осымен бірге мен жеміс дайындап әкелдім. Асты ұсынар кезде дастарханға осылай бірге ұсынамыз. Біздің қазақтың ұлттық тіске басары дайын.
болды. Байқауымыздың үшінші кезеңі дастархан сәні. Үйден дайындап алып келген тамағымыз бұл бізде әсіп. Даяна, сен сәндей бер, әсемдей бер. Мен оның жасалу жолын айтып кетейін. Әсіпті соғым сойғанда жасайды, малдың шегіне бауырды және күрішті салып пісіреді. Даяна, сен ұлттық тағамдарды жақсы көресің бе? Я жақсы көремін. Ендеше. Ұлттық тағамдар халқымыздың қазынасы. Ұлттық тағам, ұлттық мұра.